Ассалаумағалейкум көрермен, Иман Шуағы эфирде. Бүгінгі бағдарламамыздың бөлімі Ораза айт мерекесіне орай болып отыр. Студиямыздың қонағы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы төрағасының бірінші орынбасары Наиб Муфти, Әзірет Сұлтан мешітінің бас имамы Наурызбай Қажы Тағанұлы. Қош келдіңіз. Алғашқы сұрағымыз, осы айт сөзін не мағына береді, осыдан бастасақ. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Алла Тағалаға мақтау болсын, пайғамбарымызға Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Ассаламу алейкум деймін. Жалпы көрерменге, өзіңізге, Алла баршамызға екі дүние бақытын нәсіп етсін. Айт деген жалпы сөз, ол араб тілінен алынған айт деген сөзден келіп шығады. Мереке, мейрам деген ұғымды білдіреді. Біздің ол мұсылмандықта жалпы екі үлкен мейрам бар. Ол мынау ораза айты менен құрбан айты. Сол мейрам дегеннен түсінуге болады кез келген адам. Яғни бұл күнде әрбір мұсылман көңілді жүру керек, мерекелік көңіл күйде болу керек. Сондықтан бұл күндерді біз мейрам деп атаймыз. Айт мерекесінің шығу тарихы көпшілік арасында қызығушылық оятады. Ендеше қашаннан бастап ораза айт мұсылмандардың төл мерекесі болып саналады? Осы туралы қысқаша баяндап кетсеңіз. Әрине, Алла Тағала жаратушы Раббымыз бізге ненің жақсы, ненің жаман екенін бізден артық білуші. Көптеген пайғамбарлар жіберді. Ол пайғамбарлар адамдарға өмір сүрудегі ең жақсысын үйретті. Өмірдің қайсысы бізге дұрыс, қайсысы дұрыс болмайтындығын жеткізуші елшілер болды. Сол секілді біздің пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламда Алла Тағаланың хабарын бізге жеткізді. Бізге Алла Тағала осы айт мерекесін мереке етіп берді. Ал енді бұның тарихына келетін болсақ, пайғамбарымыз бәрімізге белгілі Меккеде туған, Меккеде өскен, кейін бір себептермен пайғамбарымыз Меккеден Мәдина қаласына көшкен. Осы уақытты, осы көшті хижрет деп аталады біздің шариғатымызда, тарихымызда. Сол пайғамбарымыз хижрет жасағаннан кейін Мәдина қаласында осы мереке бізге сүннет болды. Содан бастап неке біз сол мерекені тойлап келе жатырмыз. Әрине, бұл мерекенің шығу тарихы өте үлкен. Бұны бізге Алла Тағала мереке етіп берді. Осы күннен бастап біз қолымыздан келгенше Аллаға құлшылық етеміз, Аллаға шүкіршілік етеміз. Жағдай бар адамдар мұқтаждарға көмектеседі. Бір-біріне осындай мұқтаж менен жағдайлы кісілердің бір-біріне үлкен бір көпір болатын мереке күндері бұл. Сол осы тарихтан бастау алған. Жалпы кезделген мерекенің мұсылман қауым үшін мән маңыз ерекше ғой. Ендеше осы ораза айттың қоғамдағы орны жайлы қысқаша айтып кетсеңіз. Әрине, жалпы ораза айттың қоғамдағы орны орасан зор деп айтуға болады. Өйткені кез келген мұсылман Аллаға сыйынады. Мысалы, намаз оқитын кісілер бар, намаз оқымайтын кісі бар, ораза ұстаған кісі бар, ораза ұстамаған кісілер бар. Бұлардың барлығы десек те болады, ораза айтына қатысады, намазға келеді, тіптен мешітке келеді. Болмаса үйінде адамдар сол бауыршағын, шелпегін пісіріп, ата бабасына Құран оқып, айтшылап келгендерді күтіп, бір-біріне құттықтап жатады. Бұның өзі қарап тұрсақ, бұл біздің қоғамға үлкен үлес. Мысалы, қоғамда халық бір-бірін құттықтайды, бір-біріне сәлем береді, бір-бірімен көріседі, бір-бірінің үйіне қонаққа барады, айтшылап келеді. Бұның барлығы адамды бір-біріне деген сүйіспеншілігін арттырудағы қосып жатқан үлкен рөлі айт күндерінің. Және бұдан қоса, мысалы, ол күні, айт күні кез келген адам мысалы тазаланып, жуынып, жақсы киімдерін киіп, Аллаға құлшылық етуге мешіттерге ағылып жатады. Барлығымыз оны көріп жатамыз. Тіптен кейде бізде осындай жағдайлар болды. Кейде сапарда жүріп қалған кезіміз болды айт уақытында. Сонда ауылды мекендеріне өтіп жатқанда көлікпен қуанышты бір сәттерге көп болдық. Халық топ-топ болып үйлерді аралап жүр. Яғни олар бір-бірін айтшылап жүр. Соны көріп қуанып қалды. Яғни айт болғаннан кейін халық өзін осындай бір жақсы бір көрініспен көрсетіп жатыр. Бір-біріне үйіне барып айтшылап, құттықтап, бұл деген неге қоғамға қосып жатқан біздің айт күндерінің үлкен үлесі, мына адамдардың бір-біріне деген достығы. Және де айт күнге дейін кез келген араздасқан адам бір-біріне кешірім сұрау керек. Айт күні тілек қабыл болу үшін, айт күні оның құлшылығы қабыл болу үшін ренжісіп қалған адам бір-біріне кешірім сұрасып, сондай бір үлкен бір-біріне мейірім сыйлау керек. Міне осының барлығы біздің қоғамға қосып жатқан үлкен рөлі. Және де бұл күндері садақа көп беріледі. Садақаның қабыл болатын күні айт күндері. Мысалы, жағдайы бар адамдар, жағдайы жоқ адамдарға көмектесу керек. Бұл өз кезегінде қоғамға қосатын үлкен рөлі біздің айтымыздың, айт мерекесінің бай менен кедейдің бір-біріне жаңағыдай қауышуы.
бір-бірімен жолығу, бір-біріне деген жаңа құрмет көрсетілу, бір-біріне деген жаңадай көңіл бөліну. Мысалы, кедей жаңа сыйлық алып қуанып жатса, бай сыйлық беріп, күнәсінің кешірілуін Алладан үміт етіп, өзінің Аллаға деген мінәжатын солай көрсетіп жатады. Осында мінекей кез келген иншалла қоғамның әр түрлі санаттағы адамдардың бір-біріне деген қауышуына үлкен үлес қосады айт күндері. Әрине Алла Тағала баршамыздың ниеттілігімізді қабыл етсін, және де пайғамбарымыздың хадистерінде бар, осындай мереке күндерде бір жетім баланың басын егер бір кісі сыйпап айналайын деп айтса, оның басында қанша шашы болса, сонша дәрежесі Алланың алдында көтеріледі дейді. Сондықтан бұл күні біз бір-бірімізге ерекше мейірім төгуіміз керек. Ассаламу алейкум деп сәлем беруден бастап, мереке құтты болсын деп күлімсіреп адамға қараудың өзі садақа. Мінекі осындай жақсылықтарды біз бұл күні көбейтуіміз керек. Сонда иншалла бұл біздің қоғамымызға деген үлкен үлес. Егер қоғам бір күлімсіреп көңілі көтерілсе, онда халықтың барлығының көптеген дертіне ол шифа болады. Асыл дінімізде орындалатын кезделген амалдың өзіндік әдептері бар дейтін болсақ, ендеше осы ораза айттың да жаңағы оны тойлаудың да өзіндік әдептеріне бір тоқталып өтсек. Иә, Аллаға шүкір, біздің дініміз пайғамбарымыз салсам айтады, иманның жартысы ол тазалық дейді, дәрет иманның жартысы дейді. Біз кез келген мысалы жұма намаз болсын, жұма күніміз дәрет алу, жаңағы ғұсыл алу сүннет, дәрет алып мешітке келеміз, жақсы киім киеміз, таза киім алып мешітке келеміз. Сол секілді айт күндерде мүмкіндік болса жаңа киім алу, болмаса таза киіммен айт намазға келу. Айт күні тырнағын алып, жаңа тазаланып, жуынып, ол айт күнге дайындалуымыз керек. Және таза киімдерімізді киіп, жақсы еркістер, жақсы әдемі исмайлар жағып өздеріне, сөйтіп бір сондай мерекелік көріністе айтқа дайындалу. Бұл айт күндерінің әдептерінің бірі. Және пайғамбарымыз салсам үйден шыққан кезде мешітке келгенше тәкбір айтып келген. Тәкбір Алланы ұлықтау. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха илляллаху, Аллаху акбар, Аллаху акбар, валиллахил хамд деген тәкбір айтып келу. Осы жолда келе жатқан кезде тәкбір, ол қуаныштың белгісі. Аллаху акбар, Алла ұлық. Біз не үшін Алланы ұлықтап жатырмыз? Өйткені бізді Алла Тағала сондай бір жақсы күнге жеткізді. Сондай мерекеге жеткізді. Қуанышпен мешітке бара жатырмыз. Алла, сен ұлықсың. Сеннен басқа ешбір тәңірі жоқ. Сен жалғызсың. Саған лайық мақтау деген осындай Аллаға мақтау айту арқылы біз мешітке келеміз. Бұл тәкбір ташриктің ұғымы осылай. Ал енді пайғамбарымыз салсам және мешітке келгенде бір жолмен келіп, басқа жолмен қайтқан. Және жаяу баруға тырысқан. Егер мүмкіндік болса, жаяу бару, мешітке жаяу барған абзал. Не себептен жаңада бір жолмен келіп, басқа жолмен қайтты деген хикметіне, даналығына келетін болсақ, бір жолмен барсаңыз, қанша адамды көресіз жолда. Сәлем беріп құттықтайсыз. Келесі жолмен қайтсаңыз, басқа адамдарды көресіз. Сөйтіп ол жерде де құттықтайсыз. Және оның тағы да даналығы сол көшедегі адамдар және жындар дейді, даналықты ғалымдар даналығын айтып отыр, сол адамның айт намазына барып қайтқандығына куәлік етеді. Және сол жол, бір жолмен барып келесі жолмен, сол жолдың өзі қияметте ол адамның айт намазға барып келуіне куәлік етеді деген. Осындай мінекей ерекшеліктері бар бұл күннің иншалла. Және де бұл күнде көрген әр көрген кісі бір-біріне сәлем беріп айтпен құттықтауы керек. Көбірек қанша адамға біз сәлем берсек, қанша адамды көбірек құттықтасақ, бұның сауабы өте үлкен. Айт мерекесінің ең маңызды элементтерінің бірі бұл айт намазы дейтін болсақ, ендеше оның үкімі туралы қысқаша айтып кетсеңіз. Иә, әрине осы айт намазына келу, айт намазына қатысу пайғамбарымыз салсам хадистерінде келеді, хадис құдистерлерде келеді. Жалпы айт намазына келген адам, айт намазын оқығаннан кейін Алла Тағала оларға айтады, күнәларыңыз кешірген күйде таралыңдар деп айтады екен. Мінекей осы айт намазға келу, тазалықпен келу жағына ниетпен келіп айт намазын оқыған адамдар күнәсі кешірілген күйде иншалла олар үйлеріне қайтады екен. Ал енді айт намаздың жаңағы несі уәжібіне келетін болсақ, әрине әрбір мұсылман үшін балағат жасына толған мұсылман үшін айт намазын оқу уәжіп болып есептеледі. Бізде мінекей Астана қаласында қазір иншалла айт күні 15-ші маусымға келіп отыр. Таңғы сағат 7-де Астана қаласының мешіттерінің барлығында айт намазы иншалла оқылатын болады. Және Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы бас муфтиіміз Серікбай Қажы Сатыбалды хазіреттің тапсырмасының аясында қазір бүкіл Қазақстандағы мешіттерде мынау айт мерекелері бір ұлттық нақышта тойлану жөнінде ұсыныс айтылды.
шамасы келген мешіттердің алдында біздің өзіміздің қасиетті киіз үйлеріміз орнатылып, мынау дәстүрлі ойындар ұйымдастырылып, асық ату дейді, арқан тарту деген сияқты күрес деген сонда біздің ұлттық ойындар ұйымдастырылатын болады иншалла айткізде. Бұның барлығы халыққа бір мерекелік көңіл сыйлау үшін. Айт намазынан кейін халқымыз сол жаңағыдай сондай ойындарға қатысып, оған әрине оған сыйлықтар беріледі жаңа жеңімпаздарға. Сондай бір жақсы бір шаралар ұйымдастырылып жатыр алла қаласа. Және мынау біздің әйел қыздар секторы бар, солардың ұйымдастыруының аясында жалпы республика көлемінде жәрмеңкелер ұйымдастырылады. Ол жәрмеңкелерден түскен қаражат қайырымдылыққа жұмсалады. Жыл сайын бұл дәстүрге айналып келе жатыр. Осындай шаралармен иншалла мешіттер халыққа иншалла қызмет атқаратын болады. Және енді әрине барынша бұл күнде мешіттерде уағыз насихаттар айтылады халқымызға. Әрбір мешіттерде иншалла сол уағыз насихаттарда иншалла сол халыққа айтқызу мақсаты сол халық сол уағыз насихатты естігеннен кейін өмірде оны іске асыру үшін асығады иншалла. Бүгін міне уағызда осындай жағдай естік, туыстарға барып сәлем беру керек екен, кешірім сұрасу керек екен, көмектесу керек екен деген сынды иншалла сол уағыздар насихаттарын іске асырып жатады еліміз. Алла тағала әрине барша бүгін елімізді осы күнге аман есен жетуді нәсіп етсін, және осы күндегі құлшылығымызды алла бүкіл халқымыздың қабыл етсін дейміз. Айт мерекесінде өзіндік игіліктер бар ғой. Осы кезде мұсылман адам қандай амалдар орындауға көңіл бөлген дұрыс? Біріншіден бұл айт күні, мереке күні. Және бұл жай мереке емес, бұл Алла Тағаланың бізге мереке етіп белгілеп берген күні болғандықтан, бұл күні кез келген мұсылман көңілді жүру керек. Қандай жағдай болса да мерекелік көрініс оның келбетінен көрініп тұру керек. Көңілді болып, жақсы тілекте болып, шүкіршілік етіп, көрген кісімен құшақтасып, амандасу, құттықтау осындай керемет бір көріністі көрсету керек. Оның өзі садақа деп жоғарыда айттық. Және де бұл күні мынау ауырған адамдарды зиярат ету, мұқтаждарға барып көмек беру, туысқандарды аралау, туысқандардың арасында кешірім сұрасу, достар бірінен кешірім сұрасу осындай игі істерді біз көп жасауымыз керек. Садақалар беру, жағдайы нашар адамдарға көбірек көмектесу керек. Мүмкін ол міндетті түрде жағдайы бар адам ғана көмектесу емес, шамасы келсе бір кішкентай болса да жаңағы көмек жасау бұл үлкен бір сауапты іс болып есептеледі. Ол күнде пайғамбарымыз айтады, кім деген бұл дүниеде бір адамның қажеттілігін өтесе, Алла тағала ол дүниеге барған кезде оның қажеттілігін өтейді дейді. Сондықтан иншалла бұл күні біз көбірек сауапты істермен біз айналысуымыз керек. Біздің қазақ халқында өте үлкен керемет дәстүрлер бар. Мысалы енді жеті үйге барып айтшыла дейді, қырық үйге бар деген сияқты қазақтың бір ұстанымдары бар. Енді әрине бұл шариғатта бекітіліп қалған дүние болмаса да, бірақ шариғаттың аясындағы дүние. Өйткені біреуге барып құтты болсын айту, жаңа біреудің жағдайын білу, сәлем беру сауаптысы ғой. Сондықтан қанша көп үйге барсақ, сонша адамның жағдайын білеміз, сонша адамды құттықтаймыз, сонша адамға жаңағыдай мерекелік қуаныш сыйлаймыз. Оның бәрі үлкен сауаптыс. Сондықтан біз осы күндерді көбірек сауап жасасақ. Қазір енді біздің қоғам бұрынғы қоғамға қарағанда өзгешелігі бар, өзіне сай қалалық тұрғындар бар, ауылда түсінікті, енді бір бірін таниды, біледі, бір бірінің үйіне бара береді. Енді қалада кішкене ыңғайсыз болса, мына қоғамдық көліктерде жүрген кезде, көшеде жүрген кезде ассаламу алейкум, мерекелеріңіз құтты болсын, айт құтты болсын деп бір біріміз иншалла осылай құттықтасақ, соның өзі үлкен бір сауапты істер. Иншалла біз осымен айналыссақ, осындай істерді іске асырсақ, бұл өте үлкен сауапты іс болып есептеледі. Наурызбай Қажытағанұлы, ендеше бүгінгі мерекеге орай халыққа айтар ізгі лебізіңіз. Алла тағала осы біздің халқымыздың, біздің қазақ халқы, қазақстандық халқы, әрқашан мұсылмандарымыз Аллаға шүкір керемет ықыластымыз. Осы ораза келе жатқан кезде халық сондай керемет ықыласты Алла тағаланың құлшылығына асығады, ораза ұстауға асығады. Ораза ұстамайтын кісілер сол мешітке келіп әйтеуір садақасын беріп жатады, мешітке келіп құлшылық жасап жатады, әйтеуір барынша құлшылық қылады. Енді біздің мұсылмандарымыз бір ай бойы аузын бекітті, таңертеңнен кешке дейін аш жүрді, Құдайға құлшылық етті, 30 күн тарауыққа қатысты. Осы халқымыздың осы оразасын осы айдағы бір айдағы оны оқыған тарауық, хатым құрандарын, садақаларын Алла тағала қабыл етсін, зекеттерін Алла қабыл етсін деймін. Осы биылғы айтымыз Аллаға шүкір қасиетті жұма күнге сай келіп отыр. Иншалла бұл да өзінше бір ерекше ғой. Жұма күні өзі қасиетті күн, айт күні қасиетті күн. Осы қасиетті күндер қауышқан күн биыл иншалла. Алла тағала ниет тілегімізді қабыл етсін. Әрине кейде болып жатады сондай ұғымдар. Айт күніне егер жұма келіп қалса, онда жұма намазы оқылмайды дегенде бір пікірлер болып жатады. Әрине ол
олай емес. Жалпы айт күнге келген болса, айт намазды оқылады, жұма намазды оқылады иншалла. Сондықтан Алла Тағала баршамыздың тілегін етімізді қабыл етсін. Және осы айт күнде пайғамбарымыз сосын айтпақшы, күнәдан арылған жаңа туған баладай күнәдан арылуды Алла Тағала барша халқымызға нәсіп етсін. Және халқымыздың осы бір ай бойы және айт күндегі тілегін Алла қабыл етіп, біздің мына тәуелсіздігімізді мәңгі етсін Алла Тағала деп Алладан сұрайым. Және халқымыздың тілегі қабыл болсын, халқымыз аман болсын, жастарымыз аман болсын, қарттарымыз қайратты, қуатты болсын иншалла. Алла Тағала біздің осы халқымыздың мерекесін құтты етіп, айттан айтқа аман есен жетуді Алла халқымызға, елімізге нәсіп етсін. Сұхбатыңызға рахмет. Уақыт бөліп студиямызға келгеніңізге алғыс білдіреміз. Бүгін бізде қонақта болған Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы төрағасының бірінші орынбасары Наиб Муфти, Әзірет Сұлтан мешітінің бас имамы Наурызбай Қажы Тағанұлы. Келесі кездескенше аман сау болыңыз ағайын.